Риддерде жеңіл атлетикадан Азия чемпионы Арина Гладышеваға сый-сияпат көрсетілді. Біздің жерлесіміз 16 жасар жеңіл атлет Арина Гладышева Қазақстан құрамасына Кувейттегі континентальдық біріншілігінен алтын медаль алып келді. Жаттықтырушылар Подкорытовтардың риддерлік тәрбиеленушісіне Азия біріншілігінде Үндістанның өкілі Сунита Деви бәсекелес болған. Алайда Гладышева Девиді 23 секундқа озып кеткен. Спортшымыздың қорытынды нәтижесі 10 минут және 10 секундтан сәл аздау. Спортшының осы қашықтықтағы жеке рекорды 9 минут және 33 секунд. Естеріңізге саламыз, биыл мамырда спортшы бүкіл әлемдік гимназиаданың қола медалін ұтып алған. Арина Гладышеваның есебінде 1500 және 3000 метр қашықтықтарда өзі орнатқан еліміздегі бірнеше рекордтары бар. Спортшы және оның жаттықтырушысы Татьяна Подкорытованы жеңістерімен қалалық әкімдікте құттықтады. Оларға спорттағы еңбектері үшін естелік статуэткалар табысталды. Хочу выразить большую благодарность. Мен Азия чемпионатында қасымда қолдап жүрген жаттықтырушыларыма ерекше алғыс айтқым келеді. Менің жеткен жоғары жетістіктерім осы адамдардың еңбегі. Қазақстан гүлдене берсін, республика күні құтты болсын, барлық қазақстандықтарға, риддерліктерге денсаулық, бейбіт өмір тілеймін. Еліміз гүлдене берсін. Уважаемые риддерцы, хочется в преддверии такого большого праздника. Құрметті риддерліктер, алдағы мереке қарсаңында баршаңызға ашық аспан, зор денсаулық тілеймін. Қазақстанымыз гүлдене берсін. Жақсы жастарымыз көп болсын, келешектері зор болсын. Халықаралық жарыстарда мемлекеттік гимн орындалғанда бұл өте үлкен мақтаныш екеніне сеніңіздер. Ел үшін, халқымыз үшін, жастарымыз үшін мақтаныш. Көк туымыз желбірей берсін. Баршаңызға денсаулық тілеймін. Еңбегімізді бағалап жатқандарыңыз үшін көп рахмет.